Бисмиллахир-рахманир-рахим. Міне, культиватормен картоптың полясын жүріп жатырмыз бұйырса. Бүгін 3 мамыр 2023 жыл. Картоп егеміз бе деген ниетіміз бар. Алла бұйырса. Біздің ауылда жапырақ шыға қоймаған әлі. Ондай қатты. Енді шығайын деп жатқан кез қазір. Жиырма жылға жақын шығар. 2000 жылдардың басында сол кезде мынау тезекті әкеп осы жерге төккен болатынбыз. Осы жер болғанда мынау енді осы маңға, енді мынау жақын арада ол тезек осындай болды. Алланың қалауымен. Бұл мысалы бұның жақсы себепшілігі бар, осындай бір нәрсе егуге. Мынандай ол қара шірік. Ауылда жапырақ шыға қоймаған әлі. Ондай қатты. Енді шығайын деп жатқан кез қазір.